бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы Қары шаңбыр шаңбыр жауып күн суытады синоптиктер алдағы үш күнге арналған ауа райы болжамын ұсынды қазгидромет синоптиктері 21-23 сәуірде солтүстік аймақтарда ауа температурасы төмендейді деген болжам жасап отыр көктем солтүстік аймақ тұрғындарын жылы ауа райымен ұзақ қуантпады 22 сәуірден бастап елдің солтүстік жартысына суық солтүстік батыс антициклон жетеді ол таза арктикалық ауаны алып келеді қар аралас жаңбыр жауып ауа температурасы төмендейді деп атап өтті қазгидромет елдің батысы мен шығысында қатты жаңбыр болып шығыста қарға ұласады оңтүстік өңірлерде жылы ауа райы сақталады олар оңтүстік ауа массаларының ықпалында болады найзағай ойнап аз мөлшерде жаңбыр жауады Бірақ ауа орайы сақталады. Нұрсултанды 21-ші сәуірде күндіз плюс 13 градус болады. Жаңбыр жауады түнде плюс 6 градус жұмада күндіз 5 градус жылы, күн бұлтты түнде 0 градус болады. 23-ші сәуірде күн ашық плюс 5 градус, түнде 2 градус 0-ден жоғары. Алматыда 21-ші сәуір күні, күндіз 20 градус, түнде 16 градус. 22 сәуірде күндіз 23 градус, түнде аздағын жаңбыр жауады. 18 градус жылы, сенбіде күндіз плюс 24 градус, түнде 15 градус жылы. Шымкентте 21 сәуір күні плюс 20 градус найзағай ойнап, аздағын жаңбыр жауады. 22 сәуірде күндіз 24 градус, сенбіде күн бұлтты 25 градус жылы болады. Ауыр айқаң жалықты құбылмалы болса да, 공월기경에서 스페피